12 жасқа толған балаларға арналған. Таңға куә болған көз қарақты көрерменге қайырлы таң дейміз. Біз эфирімізді бастаймыз. Күнтізбеде сейсенбі, сейсенбінің шуақты таңында біз эфирімізді бастаймыз. Ай су құйғыш белгісінде орналасады. Бұл даналық көрсететін күн екен. Ерекше шешімдер қабылдаудан қорықпаңыз, олар жақсы нәтиже береді. Бүгінге ешқандай жоспар құрмағаныңыз дұрыс, өз тілегіңізді орындаңыз. Сәлем, Маңғыстау ұжымы сіздер үшін барын салып дайындалды. Жаңа ақпараттарға қанық боласыздар. Мотивацияға толы, лирикаға толы эфирімізді бастаймыз. Ал хабар басында әдеттегідей Әсеменге кезек береміз. Қайырлы таң дейміз баршаңызға. Бүгін ақшта ұлттық өрік күні аталып өтіледі екен. Оны жаңа піскен, кептірілген және консервіленген күйінде жейді. Одан бәліш, тосап, салат және компот дайындайды. Өрік кез келген қалыпта дәмді. Осылайша Америкада оған жеке мереке арнаған өріктің шыққан жері солтүстік шығыс Қытай екен. Еуропаға испаниялық зерттеушілердің арқасында жеткізілді. Мұнда оны әуелі армян алмасы деп атаған екен. Не қызық? Венеция. Италияның солтүстік шығысында орналасқан қараса көз тоймайтын сұлу қала. Қала судың үстінде салынғаны мен ерекше. Венецияда су тасқыны қараша мен желтоқсан айларында болады. Қала тұрғындары мен қала маңындағы Нестра қаласындағы тұрғындар да венециялық болып саналады. Қала ішінде дүкендерге орын жоқ, сол себепті саудагерлер көшеде тұруға мәжбүр. Италия бойынша ең қымбат пәтерлер Венецияда орналасқан. Бұл жерде пәтерді жалға алу үшін қалтаңыз қалым болу керек. Венецияда мейрамханаларда жергілікті тұрғындарға үнемі үлкен көлемде жеңілдіктер жасалады, ал бұл туристердің наразылығын тудыруда. Мейрамхана басшысы өз жерлестерін тұрақты клиент ретінде қабылдайтынын айтады. Венецияда гондорлер саны өзгермейді, олардың зейнетке шығуы да, жаңадан қызметке орналасуы да бұл санды өзгерте алмайды. Венецияда гондольді жүргізетіндер саны 425. Венеция жыл сайын судың астына батып жатыр. Ғалымдар 2028 жылы қаланы су басып кетуі мүмкін деген болжам жасауда. Ескі ғимараттардан кітап ұстап тұрған арыстанды байқауға болады. Егер кітап ашып тұрсам, құрылыс жұмыстары кезінде бұл жерде бейбітшілік болған. Ал жабық кітапты ұстап тұрған арыстан қалада соғыстың болғанын білдіреді. Венецияда автокөлік пен автобус мүлдем жоқ. Қоғамдық көліктердің рөлін суға арналған автобустар атқарады. Қайырлы таң баршаңызға. Адам жұмбақ жаратылсы, адамзат жаратылған күні бүгінге дейін зерттеліп жатқан адам табиғатының қыр-сырын түсіну мүмкін емес. Психологияда адам табиғатын зерттейтін сала ендеше. Сіз бен біз біле бермейтін психологияның баға жетпес ережелерімен бірге танысайық. Бір әдетті бойға сіңіру үшін кем дегенде 66 күн керек. Көз жұмылулы тұрған кезде ақпарат тез жатталады екен. Адамның миы мен асқазаны тығыз байланыстан, сондықтан көңіл күйдің кейбірі асқазанға салмақ түсіреді, әсіресе үрей. Адамның образын жақсы көру мен ол адамды бар болмысымен жақсы көру үшін мәнде екі түрлі нәрсе. Арманды қағазға түсірген сайын біз оны тиянақтай түсеміз екен. Адамның сезімдерінің ішінде иіс-сезу жадымен тығыз байланыста. Адам қалай ойлана алатындығын айқындай алатындай ойлану жоғары интеллектінің
белгісі екен. Әр адамның бойында үш тұлға бар. Мен қандаймын деген. Өз ойым. Жұрт қалай қабылдайды мені. Және шын мәнде қандай екендігі. Менталды және физикалық жан тыныштығына кенелейік. Ол үшін алдымен жаттығу жасау қажет болады. Тәні саудың жаны сау емес пе? Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін мен, Айгүл Абайқызы. Таңғы жаттығуымызды зумба фитнес тренировкамызды бастаймыз. Қыздар,
тренировкамыз аяқталды. Келесі кездескенше сау-саламат болыңыз. Таң нұрлы болсын дейміз баршаңызға. Асты да абайлап жегеніміз абзал. Я, кофе. Ертеңмен тұрып кофе ішемін дейтіндер. Жиі естейміз ғой адамдар арасында, я, десе де кофе асқазанды қоздырып сөлді көптеп шығарады екен. Ал оның әсерінен гастрит ауруына тап болуыңыз мүмкін. Дегенмен пайдалы да шағы бар. Зерттеушілер жаттығудан кейін екі шыная кофе ішуге кеңес береді. Олар өздері жасаған тәжірибеде жаттығудан келген адамдардың жартысына кофе ішкізген, артынан бұлшық еттегі ауырсыну 0-10 балл арасында өлшенген екен. Кофе ішкендікті анағұрлым төмен болған, яғни ауырсыну төмен болған екен. Я, кофеин ағзаның қозғалыс, есте сақтау және ойлау қабілеттеріне жауап беретін дофамин гормонын бөлер екен. Бұл гормон рахаттану сезіміне бөлейді. Сондықтан ғалымдар кофе күйзелістен құтылуға көмектеседі. Сәлем, Маңғыстау! Бүгін ас мәзірінде суға піскен күріш пен бұқтырылған тауық еті. Ол үшін бізге күріш, тауық еті, көкөністерден пияз, сәбіз, болгар бұрышы, түрлі орам жапырақ, дәмдеуіштер, сұйық май. Бірінші пиязды турап аламыз. Пиязымызды турап алдық. Енді сәбізімізді де дәл осылай турап аламыз. Көкөністер турау кезінде өзінің ережелері бар. Мысалы, қолымызды, саусағымызды кесіп алмас үшін осылай пышаққа осылай ұстауымыз керек. Сөзімізді осылай турап алдық. Енді болгар бұрышын да осылай турамыз. Турау кезіндегі көкөністердің формалары ол сіздің өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Сіз өзіңіз төрт бұрышты қойып тастасаңыз да болады. Үзімша, мен сияқты үзімша бұл тұрасаңыз да болады. Бұл өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Бұл тамақтың өзінің қатып қалған ережесі жоқ. Осы көкөністі қосу керек деген. Бірақ өз ойым, балдар перетсін қосқан абзал. Себебі бұл тамаққа дәм береді. Өзінің бір ерекше дәмі бар. Бұрын бұрақтарды өте тамақ пісу кезінде еріп кетін боласын, осылай қалдырдым. Бұрақтарды ортасынан бөлуге болады. Өзіңіздің күніңізге қарай. Керекті қоспаларымызды дайындап алдық. Енді тамақты пісіруге кірісейік. Ал мен майымызды қыздырып аламыз. Қатты көп май құйдың қажеті жоқ. Майымыз сәл қызғаннан кейін пиязымызды салып бастаймыз. Негізі қазандағы тамақты ағаш қасықпен араластырған абзал. Осындай шығырғын жасаған дауыс шыққан кезде отымызды сәл азайтамыз. Қақпағын жауып, сәл бұқтырамыз. Қатты қыздырып, құрып жүрдің қажеті жоқ. Жай ғана майға сәл тұрған. Қоямыз. Азғандай ғана тұзымызды себеміз. Құрыштың үстіне қайнаған су құйамыз. Бір ғана сантиметр суымыз асып тұру керек.
Қыштан суы қатты қайнағаннан кейін оттың астында сеңдетіп 15-20 минут пісіріп аламыз. Түскеннен кейін қақпағын ашпастан 5 минут ұқтырамыз. Тауық еті сіздерде мұз күйінде болса, 5-10 минутқа тұзды суға салып қойыңыздар. Сол кезде ол тез ериді, және де бізге қажеті жоқ заттар кетіп қалады. Мұқтырып жатырған көкөністерімізді тұзда, ары қарай тауығымызды бірге ұқтырамыз. Құрылыңыз әртен біскен соң, бұрай жақтарымыз қаламыз. Тағда бұқтырып аламыз. 5-10 минут жарайды. Осымен тамағымыз дайын. Ас болсын, сіздер де дайындап көріңіздер. Таңды бізбен бірге атырдыңыз ба? Қазір адамдардың санасын ғаламтор құдіреті билеп алған шақта ұрпағының бойында қайырымдылық қасиеттерін сіңіріп өсірген қазақтың даналығына сүйсініп қараймыз ғой, иә? Ізгілікке толы жастардың қалың шоғыры бар екенін көріп сүйсінеміз. Сол жандардың бірімен бүгін танысатын боламыз. Әріптесіміз дайындаған сюжетке назар салайық. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 1985 жылы жасаған ұсынысымен жыл сайын 5 желтоқсанда еріктілер күні аталып өтеді. Ерікті латынның волонтарес сөзінен шыққан, өз еркімен өзінің есебінен қоғамдық жұмыстарға белсене араласушы деген мағынаны білдіреді. Бұл термин әлемде ең алғаш 1600 жылы қолданылды. Соғыс кезінде майданға өз еркімен сұранып барғандарды солай атаған көрінеді. Кейін келе барлық салаға өз бетімен, ешбір қайтарым күтпей жұмыс істеуді қалайтындарға осы теңеу таңылды. Әлем халқының 970 миллионы еріктілікпен айналысады, ал әрбір 8-ші қазақстандық еріктілер қатарында екен. Бұл соңғы 5 жылмен салыстырғанда жақсы көрсеткіш. Қайырымдылық жасау, кез келген қонақты құдайы қонақ деп қабылдайтын, араласып, үй салып, текемет басатын қазақтың қанына сіңген қасиет. Тек бүгінде атауғаны өзгеріп, еріктілік деп аталып жүр. Қазіргі таңда Маңғыстау облысында волонтерлікпен 53 бастамашыл топ, 10 үкіметтік емес ұйым қызмет атқарады. Оның ішінде волонтерлар саны 5340, соның ішінде 14 пен 35 жас аралығында волонтерлар саны 4500-ді құрайды. Біздің өңірімізде көбіне волонтерлік топтар қайырымдылық және әлеуметтік көмек бағыты бойынша қызмет атқарады. Сонымен қатар экологиялық бағытта іс-түссіз жоғалған азаматтарды төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында жұмыс істейтін волонтерлік топтар, одан кейін жануарларды қорғау бағытында жұмыс жасайтын волонтерлік топтарымыз бар. Сонымен қатар соңғы жылдары қазіргі кезде күміс волонтер дамып келе жатыр. Бұл күміс волонтерлар дегеніміз зейнет жасындағы волонтерларымыз. Олар да өзінің көмектерін көрсетіп, қазіргі кезде қайырымдылық істермен айналысып жүр. Иә, әлеуметтік жағынан аз қамтылған азаматтарға көмектесу еріктіліктің кең таралған түрі. Яғни аз қамтылған отбасыларға, жалғызбасты қарттарға, жұмыссыздарға, мүгедектерге, жетімдерге, жалғызбасты аналарға, қиын жағдайда тап болғандарға көмек. Жасалу ретімен екінші орында тұрған көмек түрі төтенше жағдайлардан, апаттардан, өрттен зардап шеккен адамдарға жасалатын көмек. Дүлей апаттардың салдарынан еңсеруге дайындық барысында волонтерлік қызметке жүгінеді. Келесі көмек түрі сәулет және табиғи мұраны, жануарларды қорғау және тегін заң көмегімен әлеуметтік жарнама жасау. Бір сөзбен айтқанда, айналаңызға жасаған әрбір көмегіңіз еріктілікке жатады.
қазіргі таңда біздің волонтерларға қолдау көрсету, олардың бастамаларын қолдау, оларға консультациялық көмек беру мақсатында Ақтау қаласы 6-шы шағын аудан жастар үйі ғимаратында волонтерліктің фронт офисі орналасқан. Сол жерге кез келген волонтерлық бойынша сұрақ бойынша қала тұрғындары, облыс тұрғындары келіп, өз сауалдарын қойып, сұрақтарына жауап ала алады. Еріктілік ерекше ортақ құндылықтары бар адамдарды біріктіреді. Сіз адамдармен кездесіп, ортақ мүдделер, құндылықтар мен көзқарастар мен бөлісетін жаңа орта табасыз. Болашақ ортақ мақсаттарға жету үшін бірге жұмыс жасайтын қауымдастық құру сіздің сеніміңіз бен мақсатыңызды нығайта түседі. Еріктілерге мемлекет тарапынан да гранттар қарастырылған. Бұл өз кезегінде ерікті топ қоғам игілігі үшін жасалатын игі ісін жүзеге асыра алады. Өңір басшысы Нұрлан Асқарұлының қолдауымен биыл өңірімізде волонтерлікті насихаттау, оның ішінде волонтерлардың бастамаларына қолдау көрсету мақсатында 9 221 000 теңге көлемінде мемлекеттік грант жарияланды. Нәтижесінде комиссияның шешімімен Жалымпыра қоғамдық бірлестігі жеңімпаз атанды. Қазір аталған ұйымның ұйымдастыруымен 15 волонтерлік бастамаға 300 000 теңге көлемінде қайтарымсыз шағын грант берілді. Қазір кезде бұл грант бойынша жеңімпаздар өз жобаларын жүзеге асырып жатыр. Сонымен бірге 40 осы волонтерлік топтардың, бастамашыл топтардың жетекшілеріне арналған кешенді оқу және де кемінде 30 іс-шара ұйымдастыру жоспарланған. Біздің қоғам еріктілердің ерен еңбегіне зәру, адамның адамға деген ілтипаты, қамқорлығы. Сондықтан да Біріккен ұлттар ұйымы осы атаулы күнге ерекше мән беріп, еріктілер қауымын көбейтуге түрлі шаралар жасауда жалғастырып келеді. Еріктінің еңбегі еріккеннің ермегі емес. Арнамызға енді келіп қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Өмір бұл көптеген қызықты мүмкіндіктер беретін таңғажайып орта. Я өз өміріңізді шын жүректен жақсы көріңіз. Өмірді сыйлап жатқан қызықтары мен қуанышы үшін жақсы көріңіз. Ол ешқашан қайталанбайтын ғажайып сәттермен бағалы. Сізге де ең жақын, ең жақсы адамдарды берген үшін де өміріңізді жақсы көріңіз. Сіз өз қалаған өміріңізді таңдай аласыз. Сіз өз мақсатыңызды таңдай аласыз. Сондықтан өз өміріңізді өзіңіз үшін ең қажет арнаға қарай реттей аласыз. Басы берілмеу. Өмірді бірге көркемдейік. Бізде ең қазіргі құрбатқан нәрсе, адамзатқа жетіспейтін нәрсе, ол жауапкершілік деген. Мысалы, әйелдердің өзіне неге бала туасын десе, бақытым, бағым, қуанышым дейді. Ондай емес, жауапкершілік. Жауапкершілік бар кезде, еш уақытта адам жаман тірлік істемеуге тырысады. Тіптен естеріңізде өздеріңіз білесіздер, балалардың өзі үйде жаңағы жақсы болып жүреді, далада неге жаман тірлік істейді? Өйткені жауапкершілік жоқ. Ол жердегі үлкен кісілерді, әйелді, анам, ер азаматты әкем деп қабылдамайды. Сондықтан жауапкершілік болмағандықтан осындай көп деген өзіне қол жұмсау жаман нәрселер бар. Ең бастысы, сосын аналарға қатты айтқым келеді. Балаларды кішкентай кезінде қарап жүріп, кілең әйелдер мақтайды. Өзі мақтайды, балаң күшті деп. Одан кейін подругаларың мақтайды, одан бала бақша мақтайды, одан кейін бала бастауыш мектептегі мақтайды. Тыңдайды, отырады, күшті деп. Сол кезде қорқу керек. Әйел мақтаған кезде еркек баланы сіз қорқуыңыз керек. Бұдан кейін ол баладан не шығатын өзіңіз байқасаңыз болады. Яғни ол 9, 10, 12 жаста бақытталмаса, ол бала, сіз қорқуыңыз керек, оны бақыттауыңыз керек, сол кезде ер азамат дайындайсыз. Мынау әскерге барбатқан балалардың жаман тірлікке кетіп қабатқаны, сосын жаңа жаман тірлік істеп жатқанның бәрі ең бастысы жауапкершілігі жоқ. Сосын ер азаматтарға айтқым келетіні өздері де жақсы біледі. Ер азаматтар тұрған кезде екіге бөлінеді. Духы бар, духы жоқ дейді. Сондықтан баланың әйел мақтаған кезде ер баланы, соны ең бастысы көңіл бөлу керек. Неге әйелдер мақтайды, неге еркек мақтамайды деп. Және ең бастысы балаларға жауапкершілік. Махаббат та мейірім де болу керек жауапкершілік. Содан кейін ойынға
картаға, тағда басқа жұмыстарға, өзін өлтіруге бармайды. Қай кезде ол анасының мейірімін көргенде, анасының тәлім тәрбиесін көргенде, менің өмірім мейлі бұтшыт шықса да, бірақ анам жыламасын, әкем жыламасын. Міне артына қарау керек те, сол кезде өзіне қол жұмсай алмайды. Сол кезде ойынға барамайды. Сіз бірақ нәрседен қорқыңыз. Еркек бала арақ ішіп, қыз бала арақ ішіп үйге кірді ме, сіздің тұлғалық қасиетіңіз жоқ деген сөз ананың. Ол мамасын, анасын, анам ренжиді ғой. Менің есін естігенде ренжиді ғой деп ойлайды. Міне бәрі айналып кеп жауапкершілікке қарайды. Сондықтан ең бірінші осы жауапкершілікті. Ананың кім екенін, әке мен шешенің міндетін, кім екенін, не екенін білу керек. И баланың әке шешенің алдындағы міндетін. Осыны мектепте айта алмайды. Мектепте ата-аналар сен оқушысың, сен ата-анасың, міндеттеріңді айтыңыздаршы десе, бір-бірінің міндетін білмейді. Міндет деген сөз әке шеше баланың алдында тұлға болу керек. Мықты тұлға. Сол кезде бала соған қарап өседі. Ал баланың міндеті әке шешесін қуанту. Көрдіңіз бе? А сонда ол жамандық істемейді. Көшеде жүрсе де, тірлік істесе де, оқыса да, бір жаман ортаға түсіп кетсе де, ол менің әке шешем бұдан қуанбайды ғой деп. Мен қуанту үшін мен қашуым керек. Міне, көрдіңіз бе? Міндетті білу керек. Ең бастысы. Я қадірменді көрермен, арнамызға енді келіп қосылған көрермендердің баршаңызға қайырлы таң дейміз. Өткен жылы Маңғыстауда IT Hub қауымдастығының бірігіп 8 жоба және 50-ден астам шара өткен болатын. Дәл қазір осы шараны ұйымдастырған Айгер Мәжтай бүгін бізде қонақта IT саласына. Маңғыстаудағы IT саласы бойынша қандай жаңалықтарыңыз бар? Сол турасында әңгімелесе. Айгерім ханым, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бүгін таң қалай атты? Әдетте IT саласында жүрген азаматтардың таң қалай атады? Қайырлы таң, қош көрдік. Таң бүгін әдеттегінше бізде күнделікті командамызбен, яғни аймақтың жан жақта орналасқан былайша айтқан кезде жұмыстастарымызбен бірге таңертең кол болды. Яғни біз таңертеңгілік күнделікті жоспарымызды кеше жасаған және бүгін қандай жоспарларымыз бар, қандай жұмыс атқарамыз, соның барлығын Астана Хаппен бірлесе отырып жоспарлайтын боламыз. Бүгінгі таңында солай атқан болатын, және шақырғандарыңызға рахмет. Жақында ғана Маңғыстаудың жас тұлпар марапатын алыпсыз, құттықтаймын. Рахмет. Көптеген IT саласында болсын, Маңғыстауда қызмет етіп жатырған жастар өте көп, солардың ішінде суырылып өзіңіз алға шықтыңыз. Қандай еңбектер атқардыңыз? Жалпы айтатын болсақ, мен негізі өзі IT мамандығында бітірген болатынмын, және де студенттік кезімнен бастап осы IT бағытта жұмыс жасап келе жатырмын. Жалпы былай қарағанда мен негізі осы Астана Хаппен және де басқа жергілікті IT компаниямен бірге осы 3 жылға жуық жұмыс жасап келе жатырмын. Бұл жерде менің алған бірден бір былайша айтқан кезде салған үлесімнің бірі ол осы Маңғыстау облысында алғаш рет осы IT бағытындағы жастардың басын біріктіріп сол салаға баулайтын қауымдастықты құру деп білемін. Және де одан бұрын біз осы 2021-2022 жылдарда қауымдастыққа дейін де әртүрлі пилоттық бағдарламалар жүргізген болатынбыз. Әрине мен өзім жеке жүргізген болатынмын. Ол Астана Хаппен бірлесе отырып және де жергілікті IT компанияда жұмыс жасағанда да оның ішінде біз 2022 жылы үлкен 3 айға созылған инкубациялық бағдарлама жасаған болатынбыз. Инкубациялық бағдарлама дейміз, осындай стартап идеясы бар жастарға арналған, тек қана жастар емес, жас шектеуі жоқ, жалпы барша азаматтарға арналған көмектесетін, былайша айтқан кезде оқыту және де дамыту бағдарламасы, былайша айтқан кезде біз қолдау көрсетеміз. Осындай жобалар атқарылған болатын, одан бөлек 2023 жылғы ең үлкен жаңалығымыз ол цифрлық даму министрлігі және де Астана Хаб халықаралық IT стартаптар технопаркі мен жергілікті Маңғыстау облысының әкімдігінің қолдауының арқасында бізде Маңғыстау IT Хаб комьюнити былайша айтқан кезде жергілікті IT Хаб ашылған болатын. Осы негізде біз негізі 50-ден астам болғанда жалпы нақты санын айтатын болсам есепке жүргізген болатынмын. Осы жыл аяғында ол кезде 65
шара өткізген болатынмын. Оның ішінде мектептерде және колледж университетте өткізілген агитациялардан бөлек ірі шараларымыз бар. Хакатондар, яғни IT бағытын таңдап жүрген, IT бағытта жұмыс жасап жүрген жастарға және барша азаматтарға арналған жарыс болып табылады, марафон. Бұдан бөлек түрлі IT бағыттағы жақсы дамыту іс-шаралары, воркшоп, мастер-класс сынды сабақтар өткізген болатынбыз. Жалпы қауымдастықта осы іс-шаралардың барлығында жарты жылдан астам уақытта 2100-ге жуық азамат қатысқан болатын. Жалпы қауымдастықта қанша адам бар? Менің іс-шараларыма жалпы қатысқан адамдар 2000-нан астам, ал жалпы қауымдастықта бізде шамамен 1000-ға жуық азамат бар. Оның барлығы Маңғыстауда тұрады, иә? Маңғыстаулықтар? Біздің маңғыстаулық азаматтар, оның ішінде IT мамандары да бар, IT-ға қызығушы жастар да бар, және де IT саласында оқитын, білім алатын, одан бөлек бізде тіпті оқушылар да бар. Себебі қазір білеміз, болашақ IT мамандарының қолында, барлық сала тек IT-мен тікелей байланысты. Сол себепті де қазіргі таңда қызығушылық артып келе жатыр, бірақтан 2 жыл бұрын мен жұмысымды бастаған кезде пилоттық бағдарлама кезінде бұндай деңгей болған жоқ. Яғни бұл уақыт өте келе заман талабына сай бұл деңгей қарқынды түрде дамып келе жатыр. Жас шамасы қандай? Барлығы жастар ма, әлде егде жастағы? Егде жастағы азаматтар да бар, бірақ көп емес. Олардың көбісі әсіресе бұрыннан келе жатқан тәжірибелі IT мамандар, яғни мықты компанияларда жұмыс істейтін, жергілікті компанияларда жұмыс жасайтын. Және де көбісі бізде негізі мектеп оқушылары мен студенттер. Әсіресе осы Есені университетінің студенттері мен осы Ақтау Жаңаөзен қаласының колледждің студенттері. Білім алмасу бар ғой, иә? Иә, білім алмасу бар. Оның ішінде атап айтатын болсақ, осы Астана Хабтың біздің әртүрлі оқу бағдарламалары бар. Соны Есені университетіне бағдарламаға енгізген болатынбыз. Яғни есептеу техникалары және бағдарламалық қамтамасыз ету, одан бөлек ақпараттық жүйелер мамандықтарының 3-ші курс студенттеріне технологиялық кәсіпкерлік сабағы дисциплинасы ретінде қосып, осы біздің стартап бағытын үйрететін стартап академия оқу бағдарламасын енгізген болатынбыз. Қазіргі таңда жастар, яғни студенттер осы бағытта білім алып, өзінің стартап идеяларын жаңағы блашетта сессия деп айтамыз ғой, сол сабақтарда өздерінің идеяларын қорғап жатыр. Жалпы 1000-ға жуық деп жатсыз ғой, қиын емес па бұның барлығын, және де бірнеше жобаны қатар алып жүру өзіңізге? Қиын емес. Негізі арасында қиындықтар болып тұрады, себебі әртүрлі пікір болады, әртүрлі былайша айтқан кезде түсініспеушіліктер болады дегенде, бірақ ең бастысы бұл жерде бізге көмектесетін біздің былайша айтқан кезде басты отырған Астанадағы біздің әріптестеріміз бар. Олар бізге жан-жақты қолдау көрсетеді, керекті жерлерінде бағыт-бағдар көрсетеді дегенде. Ал былайша айтқан кезде бір облыста бір өзім болып жүру ол негізі қатты қиын емес. Керісінше менің өзіме былайша айтқан кезде жан-жақты барлығын бақылап отыру және де барлығын өзім жұмыс жасау өзіме тиімдірек болып табылады. Бірақтан бізде қазіргі таңда алдағы уақытта, яғни біздің қауымдастық кеңейіп үлкейеді, сол бағытта бізде команда да қосылуы мүмкін, және де бұдан бөлек негізі арасында волонтер ретінде студенттерде көмектесіп, арасында сондай қолдау көрсетіп тұрады. Әйгерім ханым, қаяқта білім алдыңыз? Қазақстанда, әлде шетелде? Мен Қазақстанда, Сүлейман Демирел атындағы университетте, Алматы қаласында білім алған болатынмын, осы IT мамандығы бойынша. Жалпы IT саласында келемін, дәл осы салада жұмыс жасаймын дейтін жастар көп қой бүгінгі таңда. Және көп түсіп жатыр. Дәл қай салаға, IT-дің ішінде қай саланы таңдаған дұрыс деп есептейсіз өзіңіз? Мүмкін бізді көріп отырған көрермендерге пайдалы болар, иә? Иә, бәріміз көбісі білмейтін де шығар, бірақ көбісі білетін де шығар. Негізі IT бағыты сіз айтқандай өте кең бағытты, кең сала болып табылады. Мен негізі жалпы барынша осы IT-дің негізін, яғни программалау тілдерін үйренгенін және де бұдан бөлек қосымша қандай аналитикалық талдаулар жүргізуге болады, немесе зерттеулер жүргізуге болады, соның барлығын студенттік кезде бір бағытқа ғана тоқталып қалмай, барлығын қарастырған дұрыс деп есептеймін. Және де бұл себебі алдағы уақытта қайсы сізге жақын, сол бағытты алып кетуге өте жақсы және тиімді болып табылады. Ал былайынша жалпылама айтатын болсам, қазіргі таңда бәріміз білеміз, жасанды интеллект деп әлемде жалпы
не тек қана Қазақстанда ғана емес, жалпы әлемдік деңгейде кең ауқымалып жатыр жасанды интеллект. Сол үшін жасанды интеллект бағытындағы инженер немесе программалау маманы болса, бұл тіптен бір керемет болады. Себебі алдағы уақытта бұл жасанды интеллект керісінше мамандардың орнын алып кетпейді, керісінше біздің жұмысымызды жеңілдетуге немесе жұмысымызды одан әрі қарқынды жақсы жүргізуге көмектеседі. Сол үшін осы жасанды интеллект бағытын таңдаған қазіргі жастарға өте жақсы деп есептеймін. Бірақтан егер де өз қай маман саласын таңдауын білмейтін жандар болатын болса, барлығын біліп, көріп, үйренгені жалпы IT мамандарына өте жақсы. Себебі бізде тәжірибемізде жалпы барлық біздің IT мамандар, менің достарым болсын, әріптестерім болсын, барлығы жалпы IT-ді оқып үйренгенде бірінші программалауды да көрді, аналитиканы да көрді, басқасын басқа сайт жасауды да көрді дегенде, содан кейін өздеріне ұнайтын бағытты таңдап алып, сол бағытта жұмыс жасап кетеді. Алға қойған жоспарларыңыз қандай? Жоспар бар, мақсат бар? Осы жылы орындау қажет. Осы жылы орындау қажет жоспар өте көп. Оның бір ең негізгісі осы қауымдастықтың негізі болып табылатын жергілікті аймақтық IT-хабтың ашылуы. Осы алда көктем мезгіліне дейін ашылу жоспарда бар. Бізде қазіргі таңда осы Ақтау қаласындағы жастар үйінде бірінші қабаты осы IT-хаб деп жоспарланған болатын. Жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұның негізгі мақсаты осындай IT-ға және де коворкинг деп айтады ғой, осындай IT мамандарына бір ыңғайлы болатындай жақсы форматта өзгертіліп жатыр. Енді бұл негізгі біздің атқару керек ісіміз болып табылады. Ал одан кейінгі іс-шаралар бұл әрине ең бірінші бұл әртүрлі бағыттағы жарыстар мен оқу бағдарламаларын жүргізу. Алдыңғы жылға қарағанда осы жылы барынша қарқынды түрде тек қана Ақтау қаласы емес, онымен қоса Жаңаөзен қаласында қамтып, яғни өңірдегі барлық аудан болсын, ауыл болсын, жастарды қамтып, көбірек іс-шара және жарыстар жүргізуді жоспарлап отырмын. Бұдан бөлек бізде ең бірінші бұл оқыту бағдарламалар, яғни оқыту бағдарламаларда IT бағытқа немесе стартап бағытында болсын, тереңірек білуге және әрмен қарай үйренуге жақсы болады. Осы бағытта біз жақсы жұмыстанамыз. Жалпы Маңғыстау жастары IT-ге көзқарасы қандай? Келушілер көп пе? Келушілер мыңға жуық деп жатырсыз. Көпшілігі енді бүгінгі таңда жасанды интеллектке қызығатындар бар. Ал жастар арасында, мектеп оқушылар арасында сіздерге келіп тәжірибе алғым келеді деген сынды келушілер көп пе? Қатты көп деп айта алмаймын бүгінгіге орай, бірақтан жайлап-жайлап бір-бірін естіп, біздің Instagram парақшамызды көріп қалып, жаңалықтардан естіп келіп қосылып жатқандар бар. Оқушылардың негізінде қатары әсіресе тек жоғары сынып оқушылары, себебі кіші сыныптар әлі былай өздері қай бағытты баратынын онша білмейді ғой. Сол себепті жоғары сыныптардың көбінесе ер балдар, бізде жігіттер жағы көп IT-ға қызығып жатыр, бірақ қыздар да бар, әсіресе осы қала мектептерінен, Назарбаев мектебі болсын, бұдан бөлек жеке меншік мектептерден осы бізде программалауға қызығып жүрген қыздар бар, келіп жүрген. Бұдан бөлек жалпы оқушылар деп прям атап айтатын болсақ, онда бізде тіпті Ақшұқыр мектебінен келетін, Ақшұқыр ауылынан келетін бізде оқушылар бар. Менің барлық іс-шараларыма толықтай ат салысып, белсенді болып, жарыстарға қатысып, барлық іс-шараларда белсенділік танытып жүреді. Енді ойлаймын, алдағы уақытта осы 2024 жылы бұл көбейеді бұл қатар деп. Әйгерім ханым, келгеніңізге көп-көп рахмет. Бізді көріп отырған көрермендерге айтар тілегіңіз болса таңғы? Бәріңізге де алдағы жыл өте табысты, сәтті болсын деп тілеймін. Және де алға қойған жоспарларыңыздың бәрі орындалсын. Әсіресе жастарға тілерім, сіздер қазірден бастап алға мақсат қойып, сол бағытта жақсылап жұмыстаныңыздар. Және де қазір білеміз, цифрландыру заманы, яғни заманауи технологиялар заманы болғандықтан, біз алға қарай ұмтылуымыз керек, күнделікті біз білімді де уақытылы алып отыруымыз керек. Сол себепті қазірден бастап қай бағытқа бармасаңыздар да, қай бағытты таңдасаңыздар да, сіздерге осы IT саласында кішкене болсын, былайша айтады ғой, бастапқы деңгейде болсын білім алып, өздеріңізді қазіргі заманға сай мықты маман ретінде дайындай беріңіздер деген былайша айтқанда өтінішім бар. Және де бәріңізге күн қайырлы болсын, сәттілік тілеймін. Сізге де сәттілік тілейміз. Алдағы
жоспарларыңыз жүзеге ассын дейміз, және де алған марапатыңыз бен құттықтаймыз сізді. Және де осы бақыттан қалып қоймаңыз, дамы беріңіз, өсе беріңіз дейміз. Рахмет сізге көп-көп, сізге де сізге. Я, қадырменді көрермен, бүгінге бағдарламамыз тәмәм. Ертеңге дейін жүздескенше сау саламатта болыңыздар, баршаңызға қайырлы таң дейміз.